Қыз үшін қып-қызыл төбелеске барғандар ұсталды. Алматыда екіге жарылып, бір-бірін соққыға жыққан жігіттер полиция бөліміне жеткізілді. Даудың басы жігітінен таяқ жеген бой жеткеннен басталған сыңайлы. Бұған бей-жай қарай алмаған сол маңда өтіп бара жатқан адамдар араша түскен. Нәтижесінде аяусыз соққының астында қалады. Розбакиев пен Есқараев көшелерінің қиылысында түнде болған жағдай куәгерлердің телефонына түсіп қалған. Видеода 4 ер азаматтың бір адамға жабылып, жұдырық жұмсағаны анық көрінеді. Полиция департаменті бұл жағдайға қатысты мәлімдеме жасады. Бұзақылық бойынша сотқа дейінгі тергеу басталып кеткенін айтады. Жедел басқару орталығының қызметкерлері оқиға орнына полицияның патрульдік экипаждарын жіберіп, құқық бұзушылықты тоқтатып, оқиға қатысушылардың барлығын ұстап, Бостандық аудандық полиция басқармасына жеткізді. Сараптамалар тағайындалды. Төбелеске қатысушылардың әрқайсының іс-әрекетіне құқықтық баға берілетін болады. Оқиғаның себептері мен мән-жайлары анықталуда.